шамамен түнгі 10 мен 11 аралығында мына азық түлік дүкеніне ұры түскен. Қараңыздар. Айдос деген дүкен. Мына есік алдында жұмыс орнында бұзылған қара құлып жатыр. 1 метр жерде лом табылды. Қылмыскер осы ломмен құлыпты бұзған болар. Дүкен ішіне кіріп көрейік. Дүкенде жоғалған заттар. 10 жәшік арақ пен бірер торт. Дүкен ішінде арақтың несі мүңгіп тұр екен. Қылмыскер өте тәжірибелісі болған. Қылмыс орнында ештеңеге тиіскен жоқсыз ғой, иә? Жоқ. Мен жаңа көре салып жерге жүріп келдім. Баламды жол жөнекей балабақшаға апардым да, ол ал екінші сынып мектепке. Ал сіз қылмыскерді қалай табасыз? Саспаңыз. Оп оңай ғой. Мына камералар істеп тұр ғой. А? Енді істейді. Жарайды. Онда тергеуді бұрын қылмыс жасағандардан бастаймыз. Шаспаңыз. Табылады ғой. Салған жақыттар көрдің бе керек ме жеңді көзде де оны атып қал кетпесің еңсең түсіп там күлкіңді кеткен бұзып кім жымиша болдам күлкіңде жадады тылсым үзіп сыр ара-ла-ла-ла-ла-ла ғашық бол мына өмірге ара-ла-ла-ла-ла-ла түспесің кірбің көңілге Кешіріңіз. Назым бұл бар ма едім? Иә, шақырайын ба? Жоқ, керек жоқ. Нұржан, аласың ба? Гүлден апай, аманбыз. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Назым Гүлден кешірім сұрадың ба? Мен сұрағанда енді ойладым енді. Маған қатты ренжи қойған жоқ шығар. Енді шынында да онша ренжитін де нәрсе емес, бірақ жылы лебіз білдірмедің бе? Гүлден апай, шынымды айтсам бар ғой. Ана жолға қалағымнан кейін бар ғой. Қатты ұялып жүрмін. Не деймін оған мен, айтшы? Мектеп бітірген кездегі емтиханда да дәл осылай не айтарыңды білмей қалғансың. Бірақ онда тоқталған жоқсың ғой. Иә, есімде, есімде. Тап сол арада ойын жалғастырдың. Иә. Бұл жолда сол кездегідей өзіңе сенімді бол. Назымгүл, мен сізге келдім. Кісі қабылдап жатырым. Мұнда сізде өзге пациенттер секілдісіз. Кезекке тұрыңыз. Назымгүл апай, неге үйттіңіз? Өткенде ренжіткен үшін бе? Айтасың ау. Әкімін деп көрінген есікке баса көктеп кіре беруін доғарсың. Бірақ ол кісі қаралуға келдің болса бәрібір түбінде қарайсыз ғой. Әйтеуір уақыты бір келеді. Оны әлі көре жатармыз. Саят, саят, саят. Саят. Кәне мойында? Дүкен тонаған сен ғой? Сенің криминалды өмірінде ешкім ұмыта қойған жоқ. Қайдағы криминалды өмір, басеке? Мен өмірде бір ақ рет қателестім. Онда да өзге біреудің қойын алып кеттім. Өзімнің қойыма ұқсаған соң. Солай ма? Ендеше,
сенің қойың 50 шақырым жерде, бөтен ауылда, басқа біреудің қорасында не істеп жүргенін ойламадың ба? Онда тұрған не бар, Басеке? Еркін еліміз. Өзіміз білеміз қайда барсақ та, не істесек те. Бірақ қайткенмен де дүкен тонаған мен емес. Жарайды. Жарайды. Ендеше, сәлден соң ауылға арнайы маман келеді. Қылмыс болған жерден саусақ іздерін алады. Байқа, Саят. Кеш боп жүрмесін. Қылмысыңды мойындап үлгеріп бол. Келесі. Жүкті әйелдер кезексіз кіреді. Саламатсыз ба? Зейнеткерлер де кезексіз кіреді. Саламатсыз ба? Келесі. Сіз күте тұрыңызшы. Алдымен ана кісі кірсін. Жоқ, кешіріңіз. Қалай ол кезексіз кіреді? Өйткені ол кісі... Мен бірден сұрайым да шығам. Сұрайды да шығады. Сонымен не үшін тонардың дүкенінде айтшы? Иә. Мұрат аға. Өй, Темірлан, жай шешесің бе? Қалайсыз? Аман. Саят ұсталғанын естіп. Оның еш жазығы жоқ аға. Мен сізге бәрін түсіндіріп берейін. Кәне? Ұрлық сағат нешелерде болды? 10 мен 11-дің арасында. Ендеше Саяттың бұл дүкенді тонау мүмкін емес. Себебі сол уақытта ол біздің үйде болды. Айтсаңшы, ұмытқалдым ба не? Иә, айтпақшы. Мен ол дүкенді тонау мүмкін емес. Сонда досыңның үйінде болған есіңе жаңа ғана түсіп отыр ма? Біз Темірлан екеміз кеше аздап ұрттап едік. Күйіктен. Қандай күйік? Темірланның қалыңдығы басқа біреуге күйігі шығайын деп жатыр. Сонымен? Шыққанда... Шықпағанда... Бүгін шықпайды. Олардың тойына алған арақ шараптың бәріні... ақшасы алдын ала төленіп қойған. Ол осы түгінде тұрған болатын. Енді жаратқанның қаһарына шырып, онда тонап кетті. Мұрат аға, мен күнәм жоқ. Қылмыс жасайтын адамда бір себеп болады. Ал сенде сол себеп бар. Басқаға күйеуге шығайын деп жатқан қыздың өмірінің күл талқанын шығарғың келді ғой, ә? Жоқ. Ол олай істеу мүмкін емес. Өй, сен қайдан білесің? Сен кеше не болғанын шалапла біліп отырсың. Мүмкін сен мынаның сыбайлас шығарсың, ә? Қалайсыздар. Жақсы. Міне, саусақ іздерін алатын маманды әкеп болды. Жарты сағаттан кейін бәрі белгілі болады. Үзіліс. Ауын ейтуға болады. Е? Құлып бұзуға қолданылды деген ұғымнан күдіктілердің саусақ іздері табылмады. Айттым ғой, біздің кінәміз жоқ деп. Е? Бірақ екінші күдіктінің саусақ іздері дүкен ішіндегі жарық жақыштан табылып отыр. Мыналар дүкенге түнде кіріп отыр. Әйтпесе жарықты не үшін осындар? Жарайды, Мұрат аға мойындаймыз. Кеше Саят екеміз аздап ішкенбіз. Оны білем. Ішкен соң тағы да ішкіміз келді, дүкенге бардық.
Есік ашық тұр екен. Кірдік. Қап қараңғы. Сосын жарық жақсақ, ешкім жоқ екен. Сосын кетіп қалдық. Біз іштеңеге тескен жоқпыз. Кірдік те, шығып кеттік. Кеттік. На, өтіріктеріңді бір ау. Басқа біреуге барбайтындар. Қазір сағат 9-дан кейін ішімдік сатылмайды. Ал күн сағат 10-да батады. Тапқан екенсіңдер ақымақты. Бәсеке, мен бұларға 9-дан кейін бір-ақ рет қана алкоголь сатқам. Жарайды енді, ары кетсе бір-екі рет қана шығар. Бірақ мен сол күні бұларды көргенім жоқ. Менің қылмысқа еш қатысым жоқ, түсінесің бе? Ал сен 9-дан кейін алкоголь сату қылмыс екен білесің бе? Енді осында үшеуің отырасыңдар да асықпай ойланасыңдар. Тергеуші мырза. Не? Мен сонда не, болмашсыз зат үшін осы түрмеге қамаламын ба? Е? Онда олай болса ана кім бар ғой? Кім? Ернар. Сол өзінің үйінде кешке қарай ақшаға покер ойнатады. Ал казино қылмыс заң бойынша қаралу керек. Ернарды отырғызайық. Басеке, менің үйімде қайдағы казино? Қайсы оңбаған оны айтып жүрген. Атын айтыңызшы. Егер бұны айтқан Ермұрат болса, оған мүлде сенбеңіз. Ол шинамонтаж ашқанда соған жақын 50 метр жерді қазып, шеге көміп қойған. Ары бері өткен көліктің дөңгелегі жарылып, маған келсін деп. Мен соны біліп қойған, Басеке. Басеке, мен ешкімнің дөңгелегін жарғаным жоқ. Нәш! Анықтаймыз. Қалай, Назым Гүлмен сөйлестің бе? Қайдағы? Қайдағы сөйлескен? Таң атпасын барғам қабылдауына. Ауыл болса мен қабылдамай қойды. Әрине қабылдамайды. Ол саған ашулы. Кабинетіне кіріп барда кінәңді мойында. Сосын қандай жақсы адам едің деп, өмірі кісіден естімеген жақсы сөздерді бұрқырата бермейсің бе? Ой, Гүлден апай, мені бір кісі мақтаудың бір шебер деп тұрсыз ба? Өтірік соқпаш. Гүлден апай, мен қызға сөз айтпағалы 25 жыл болды. Маған сенсеңші. Қызға 25 жыл бұрын айтылған сөз әлі сол қалпында ескірген жоқ. Қандай сұлу едің, қандай көркем едің, жаның қандай, көзің қандай деп тізе бер. Ал егер қыздың алдында өлең оқысаң, бағың жанды дей бер. Мұрат! Мен ештеңе алған жоқпын. Басеке! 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 Бізде картан шалбанға ғана ойнағанбыз. Сосын Әнуардың басы ауырып кетті де, шалбанды ақшамен өтеймін деді. Басеке, мен жәліктің шарбағына ештеңе жазған жоқпын. Және ол сөзді сізден бірінші рет естіп тұрмын. Мұрат, мұның не? Апа, бір сағаттың ішінде 9 қылмыс ашылды. Бірақ ішінде маған керек біреу де жоқ. Назымгүл. Айттым ғой сізге кезегіңізді күттіңіз деп. Тыңдаңызшы енді. Өтінем. Назымгүл, мен сізге айтатын маңызды шаруам бар. Назымгүл. Назымгүл, айнала енді. Құдайым сені қолыңа қуат берсін. Міне. Сенің емінің арқасында мен ауырымнан құлан таза жазылып кеттім. Соған рахмет айтайын деп келдім. О не дегеніңіз ата, сіздерді емдеу менің міндетім. Нұреке, мен сөзіңді бөліп жібердім бе? Бірден айтқалы жатыр ма едің? Мен бе? Ай, мен мына Назымгүлге бір не алайын дедім. Оның сұлулығы туралы ма? Мен мына нетіп олай. Сен сөйтіп нете бер. Дұрыс, Назымгүл жаным, құдай-ау сенің жарқ етті.
жұртқа бір қарағаның өзі жанға шипа емес пе? Ал сенің үнім, сенің үнің ана кісілерге феназиптен артық тыныштыға келіп бәрі тыныштығына. Ал сенің алтын қолдар, бізге келіп, бізге келіп, жаңағы қолды салтын. Ойбай, білмей қаламыз. Мен бар қой, мен осыған арнап өлең шығарып алып келдім. Айтайын ба? Айтыңыз. Халат деген құдай ол қолы етті. Епті қолмен жамбасқа еппе етті. Көңілім өсіп, қысымым төмен деді. Халештерім болмаған дай менді тіпті. Қандай қыз? Апа. Апа. Түкенді? Ана Темірлан мен Саят қаным тонау мүмкін. Ал егер құлыпты солар бұзбаған болса, оларды тағдай есімін айтпай жүрген сыбайластары бар. Егер сыбайластары болса, оны қолықпен білуге болады. Қалай? Ана қара, сен бір қора адамды құрықтап едің, бүкіл ауыл бөлімшенің алдына жиналды. Демек, жағы сыбайластар осылардың ішінде. Осыншама адамның ішінен сыбайластарын қалай іздейміз? Егер дүкенді тонағандарды тапқаныңды, тап қазір солардың үйіне барып, соларды құрықтайтыныңды айтып, қастыртын сөз жіберсен. Барлығы сен қалай ұрларды құрықтайтыныңды көру үшін осында қалады. Сенің шыққаныңды күтеді, ал сыбайластары болса, топтан сатылып шығады. Жаға дүкеннен ұрлағандарды жасыру үшін. Ал біз сатылып шыққандарды аң дейміз. Қалай? Осындай спектакльді ұйымдастыруға сенің актерлік шеберлігің жете ме? Алло, я генерал Мырза. Я ұрлар таптық десек те болады. Деп қазір барамда соларды атып тастаймын. Немесе басқа бір жаза қолданыламыз. Ең бастысы ұрланған заттарды қайда екенін білеміз. Және де қазір барып ұстаймыз. Ұрыларды. Түсінбедім. Ұрлыққа бүкіл ауыл қатысты болуы мүмкін емес қой? Неге бәрі қашып кетті? Орынбасар, кеше түнде қайда болдың? Иттің баласы. Бауыржан, дүкенді тонаған сен болсаң, айт, мойында, әйтпесе олар сені атып тастай. Мен емес ол. Ануар, участковый, дүкенді тонаған адам тапсам, атып тастайын деп жатыр. Сенің ол қылмысқа еш қатысың жоқ қой, а? Енді, тағы бір рет, кір жүрдіртады екесің. Мен дүкенге ұрлыққа түскенімді мойындай салам. Атса, аттастасын. Назымгүл мені емдейді. Аптаның жеті күнінде. Барым мен оған ғашықпын. Жүрегім, мұрным, үрімде. Асқазаным мен басымда, құлағым менен шашымде. Жаңбырбай ата. Не? Қой ішенді. Тоқташ мен әлі біткен жоқпын қой. Ал сенің жаның. Сенің жаныңның тазалығы ол сондай. Сенің істеген ісіңменен сөйлеген сөзіңнің мөлдірлігі таңғы шықта да жоқ шығар. Жаңбырбай ата, мына сөздеріңіз жүрегімді ерітіп жіберді ғой. Ой, бұл қысқа қайырғаным ғой менің.
Кешіріңіз, сіз бір деңе айтайын деп бедіңіз? Мен ба? Иә. Өлтіріл, кешірім сұра. Мен? А, мен мана сізге келген себебім жаңа сіздің ғана жұмысты жақсы атқарып жүргені үшін рахмет айтайын деп едім. Сол. Болды, сау болыңыз. Сау болыңыз. Осыны айту үшін кабинетінің алдында 2 сағат кезекте отырған ба? Ал сенде естігім келбеді. Бұл біздің әкімдің жұмыс өзі қызық сондай жақсы. Таңның атысы, күннің батысы, жұмысты жақсыңызды істегендерді көпіртіп, мақтайды да отыра. Сол ғой, басқа не айтады? Назымгүл апай? Иә. Анда жиеніңіз келіп тұр. Не? Тек бұған ұрыспаңызшы, мен ұрыспайды деп айта беріп едім. Айнұр, саған не болды? А? 5 торт өз жағы жеген ғой. Тәттіге аллергияң бар ғой. Тортты қайдан алдың? Айтсам оны ат тастайды. Мынаған бар ғой. Не дерін білмейтін. Ай, дәмір. Бергіш. Дұр. Ал, сөйле, қалай болғанын айт. Олар сораңды ағызбай. Басынан бастап айтып бер. Мен Айнұрды шелекпен ұрып жердім. Ей, оны емес. Жаңа дүкендегі жағдайды айт. Соны айтып тұрмын ғой, дүкендегі жағдайды. Айнұрды шелекпен ұрып жердім. Кішкентай жеңілшілікпен. Сосын не болды? Өйткені ол маған ұнайды. Егер ол қыз саған ұнаса, онда неге ұрасың? Еркектерде ондай-ондай бола береді. Тап ұнаған кезде ұрғысы келіп тұрады. Ал мен одан кешірім сұрадым. Бірақ ол мені кешірген жоқ. Сосын мен оған торт сыйлағым келді. Бірақ торт сыйлауға ақшам жоқ болғасын, біз оны дүкеннен ұрладық. Не дейді? Дүкенді тонаған сонда сен бе? Не сандалып тұрсың? Мына үлкен дәу қара құлыпты ломмен сындырдым де. Жоқ, оны мен жалғыз істегенім жоқ. Тек. Осы жерден сыбайластарың жайлы нақтырақ айтып берсең? Маған Мұхтар мен Қуат көмектесті. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Дүкенге кіргенде соңдарынан келген Саят пен Темірлан сендерді көрген жоқ па? Біз тығылып қалдық. Саят кеткен соң, біз торттарды алдық. Сонда 10 жәшік арақ қайда кетті. Сендер оны төгіп тастадыңдар ма? Неге? Мыналарды сатып алу үшін. Егер 10 жашық бөтелке өткізсек, Бразилия құрамасын түгер сатып алуға болады. Сосын Исландияға кішкене қалады. Балалар мұндайға барады дегенге сен алмай тұрмын. Қайдағай даладағы Бразилия үшін. Не? Жай. Ай, ол. Қыздан кешірім сұрасын, басқа амал таппадың ба? Қандай амал? Басқа бір амал. Жарайды. Ана кеткен шығынды өзім өтеймін.
Болды. Ен не дейміз? Осы іске нүкте қоямыз. Дүкен қожайын сотқа бере қоймас. Өз де заң сыйлап бара жатқан шамал. Болды. Барлығында боссыңдар. Сәт, Темірлан. Сәт, боссыңдар. Ал бізші, бізші. Қалғандарың отырасыңдар. Сіздермен әлі сөйлесу керек. Мұрат, ертең сөйлесейікші. Бүгін футбол, ертең өз аяғымызбен келеміз. Бәрібір келеміз. Ертең әкем ескі құранын бұзыңдар деген. Маған осында қалған жақсы. Жарайды, онда ертең келіскен уақытта. Жарай ма? Болды. Жарайды, ертең 8-ден кешікпей келеміз. Қайдағы 8? Менде жұмыс 9-дан басталады. 9-да келетін болдыңдар. Болды. 9-да келеміз. 9-да кешікпей 9-да келетін болыңыздар. Болды. Сөйтіп, Назымгүл мен сөйлеспедім де. Аңғай келген кезде сөйлесермін. Қиын екен. Ана балалар сияқты емес. Торт берсең кешіре салады. Ой, мәселе торттан екен. Қыздар кейде жігіттердің өзі үшін құрбандыққа барғанын қалайды. Жаман нәрсе жасасаң да ма? Тап сол кезде оның батылдығын ұнатады. Енді жақсы әкімнен де кетер емес. Не сөйтсеңші? Біздің үйдің алдына асфальт қашан төсейсің? Төсейміз.